Басталды өмір жаңа, жаңа достар ұстаздар, бұл біздің жатақхана, мұнда тек қана қыздар. Қарны аш, көңілі тоқ, сессия бітсе уайымы жоқ, сонда да бітсе курсы сағынатын, студент сондай қайта жалығатын. Бұл жатақхана, шағын жатақхана, қызықтың барлығы осында ғана, төрт түрлі төрт қыз бір бөлмеде, ғажайып оқиға осында әр күнде. Басталды өмір жаңа, жаңа достар ұстаздар, бұл біздің жатақхана, мұнда тек қана қыздар. Сегізге дейін бітіртпесін, ол емес пе? Е, охранник? Күзетші? Спящий красавчик? Көрсетейін, саған жұмыс аяқталды. Біздің спеше красавец әлі тұрмаған ба не? Тұрғызайық үкі. Наргиза, ту қатты ренжіп қалдым ба не? Наргиз, кешірші, мен сені өйтіп ренжіп деп ойлаған жоқпын. Жасын күлдіргің келген ғой. Наргиз, кешірші мені. Сен менімен сөйлеспейтін болса, мен қалай өмір сүрем, айтшы, сені ренжіткенше мен өле қалғаным дұрыс еді. Ту, мама көмектесші маған. Кешірші, Наргиз. Өтінеш сенен. Кешірші, Наргиз. Кешірсің ба? Кешірсің ба? Ты этого ожидала? Тоже нет. Кешірмесең кешірме. Тұрыңнан бұл. Тұрым мен мақтан тек кеген адам тұрып жатыр ғой. Тұр, тұр. Мамам бұл уақыт өл, папаң болса да. Сөйлеспеймін де қойдым. Қорқып кеттің же. Сөйлеспеймін деп еді. Өмір бітіп қалды бірен. Сөй ағай? Мен аяқ киімді ұрлап пайда таппай қойсаңшы. Қарызыңызды береміз енді, біз осындай жолмен қайтармайтын шығарсыз енді, беріңізші мен аяқ киімді. Берсеңізші, береміз қарыз, айлық түсін 350 теңге ма, береміз аяқ киімді қойыңыз. Ойбай, не деп отырсыз сен? Айналайында сенің ана 24 сағат бойы киіп отырған аяқ киіміңді ұрлап алды немене мен? Отравление болар жағдайым жоқ айналайын. Сосын 350 емес, сен маған 370 теңге қарызсың. 350 дейді ғой? 380 беремін. Саң-саң, сүртіп жүрсе болады. Басеке, шақырдыңыз ба? Иә, шақырдым. Әділбек, сен аяқ киімнің иесін алып тауып кеш бар. Әділбек? Мен атым Әділбек емес қояр сен бізді. Ну, ладно, бір ішіңнен любой атты таңда да сонымен барып қойшы тез. Бұл аяқ киімнің иесі кім? Бір жалаң аяқ та.
қажан. Ой, Михон, Михонды алып берші. А, иә. Тез болшы, Мүсірәлі. Әділбек дей бересіз бе, пожалуйста. Мереке, ұялмайсың ба? Михон ағайға не айтып жүрсің? Толғанай келіп сізді жамандады деп. Өтірік пе не? Сен емес пе өткенде келіп? Мереке, шыныңды айтшы. Михон ағай мен Асиле дым пара емес қой, а? Михон ағай менің қасында күшті жараса де, деп айтқан. Өтірік пе әлде? Толғанай, жаныңда жүрген досыңа сенбе деген рас екен ғой. Енді менен еш нәрсе сұраушы ма? Шынымен де қасыңда жүрген досыңа сенбе деген Мереке, бұдан кейін менен еш нәрсе сұраушы болма. Папагай, сен Асилияның бүкіл сөздерін өтір нүктесіне дейін айтып берген қалай кетті. Оның өзі өнер. Өнерлі екенсің онда. Күзетші мырза, сізді Арсен мырза шақырып жатыр. Бол, бол, бара бөлке, барам. Естідіңіз ба, Зәке? Мені мырза деп жатыр. Кімнің қасында отырғаныңыз ұмытпаңыз. Ой, ой, аяқ киім жоқ мырзаны өмірде бір рет көрдім бар ғой. Сосын бұл бала бар ғой. Ана подвалдағы тышқандарға дейін мырза дейді ол. Әдеті ғой. Астың алдына жалаң аяқ кіріп барсам, ұят шығар. Айтпақшы, жалаяң мырза, менде күшті шлепкілер бар. 350 теңгеге берем саған. Анау қыздарға сатып жүргеніңіз ба, анау? Розовый ма, қызыл ма, қыздарский бол. Өзің бе? Жалаяқ бар онда бастықтың алдына. Оо, Михон, қош келдің. Қайс. Ей, туфлиын қайды сен? Кәз жұмыс уақыты о, білесің ба сен? Ой, білем жұмыс уақыты екен, басыке. Айтсам сен бейсіз ғой, кеше түнде жатақханаға ұрылар түсті. Солар қуып жүрген кезде аяқ кемінен айрылдым ғой. Бір айлықтан аяқ кемінде ақша бөлсеңші сон. Мә, онда мен со ұрларын ұстап алып, туфлиңді әкелдім. Ай, басеге! Мен білгем. Ұрлап, сізден бұлай мақты жігітсіз ғой. Ай, ұстап алады ау осы басекеңде ұстапсыз ғой. Рахмет, басеге. Арсен мырза, шындықты айтыңызшы, пожалуйста. Мен шырылдатпай. Сен шырылдамай, тыныш отыр. Михон, ошым сен қысқасы, сен мен постта ұйықтап жатқанын көріп қалдым. Сөйтіп туфлиін шешіп алдым. Енді екінші рет ұйықтап жатқанын көрейін бар ғой. Есіме түсті. Түс көріп жатқан екен ғой, айтпақшы. Сол түсімде ұрыларды қуып жүріп жоғалтқан екен аяқ кемін. Сонда да рахмет. Ақ көңіл адамсыз ғой сіз. Мен сосын туфлиін сүртіп қойсай. Шаң-шаң болып. Киіммен сүрте салған не ол? Рахмет. Сұлу қыз. Сұлу қызыңыз. Мереке. Ғашығым. Ғашығым дейіз. Өмір айтпаған сөзімді айтқызды. Басынан бастайын. Бұзық қыз, о, бұзық қыз. Бүгін сені кешкі сағат 7-де күнде кездесіп жүрген жерімізде күтемін. Кешікпей кел. Шүйтін адай смайлик. Мерекеге апарып бересің. Болды. Оқыма бірақ.
Жарайды, оқымайым. Бірақ естіп қойдым ба? Так, тоқта. Сен бит на киіммен барма. Сен бір андай бір күшті, бір андай хат оқитын адамдардың киімі болады ғой, андай бір қыздар көріп, қандай күшті киім, таза хат оқитындарша киініп келіпті деп таң қалып қалатын киімдер болады ғой. Сондай мен бар сен, ә? Күшті боп. Слушайсь. Сөйтті. Бұзық қыз деген өз болды. Сұлу қыз деген. Сұлу қыз деп айтуға келеді. Әселі, мына жігітің тура менің ауылда қойшы жігітіме ұқсайды екен. Оның 30 мың жылқысы, 15 мың қойы және де екі ешкісі болатын. Маған күнде бір қой подар дедім. Маған күнде бір қой нес? Енді болған соң беретті? Не болсынша біреудің қойын менен қызған отсын ба? Қойшы саған әңгіме айтуға алмайды вообще. Саған әңгіме айтуға алмайды, болмайды деп алып қа, бәрі айналып келіп әңгіме айтасың ғой. О, мадмуазель. Бұл хат месье Арсен мырзадан Мереке ханым ба? Юбкаңыз әдемі екен, ханым. Жарайды, алсам алайын, Мереке ханым келгеннен кейін табыстарымын. Дегеніңіз болсын, мадмуазель. О, мадам. Жан, Мереке, мен сені алғаш көргеннен бастап қатты жақсы көремін, Мереке. Мына гүл саған. Неге алмайсың, Мереке? Алшы, Мереке. Басеке, сіз қызға гүл беріп жатсыз ба? Әлде сиырға шөп беріп жатсыз ба? Мауыз болмайды ғой. Сен білгіш болсаң кеш, мен қызым болшы кел. А, жүре мен болмай, мен жігітім бар. Қызым бар мен. Жоқ, дайындық ашын келші. Жақсы. Бірақ басеке, құшақтамашы, пожалуйста. Сен жұмыстан шығарып жіберемін қазір. Құшақтанышы, пожалуйста, сен. Қолыңа ұстай бұл болып. Иә, иә. Окей. Айтпай, қолыңда қыз сияқты. Кеттік. Жарайды. Мереке, мен сені алғаш көрген кезде еркекке ұқсайтын қыз деп ойладым. Еркек қой ғой? Мерекеге айтып отырмын. Бірақ сенің бойыңдағы нәзіктік мені бауырап алды, білесің бе? Мен сені қатты жақсы көремін. Аға, не істеп жатсыздар? Біз Толғанай, сен негіз дұрыс түсінбедің. Тыңдап ал, Толғанай, сен мен негізі Мерекеге ғашық емеспін. Мен Қабдолға ғашық емеспін. Біз жай ойнап Мерекеге бармас бұрын Қабдол екеуміз бір көріп алайық деп, ой, бір дайындалып алайық дедік та. Соған көріп жатқан, сен дұрыс түсін соны. Арсен ағай, ұялмайды екенсіз. Сонда сіз Қабдол ағайдың да Мерекенің де сезімімен ойнамақшы болдыңыз ба? Мерекеге барлығын айтам. Толғанай, сен дұрыс түсінбедің. Толғанай. Толғанай. Жалғастырамыз ба, басеке? Кетші, орнына отыршы, сенің есіріңді. Қолыңды ұста деп. Сенбейді шығарсыңдар. Бірақ айтайын, Арсен ағайдың көмекшісі Қабдол ағай Арсен ағайды жақсы көреді. Не айтып жатырсың, Толғанай? Арсен ағай қыз жоқтай. Бірақ жалпы Арсен сияқты крутой жігіттерге, жігіттердің өздері сынатын сияқты ғой. Сен айтам, қош Толғанай, не айтып кеттің? Келі одан да Арсен ағайдың Мерекеге жазған хатын оқып берейін. Сүйтші, сүйтші. Болатын әңгіме тыңдайық. Сенбейсіңдер, сенбей ақ қойыңдар. Ертең көресіңдер, Қабдол ағай мен Арсен ағай қол ұстасып жүреді. О, қош Толғанай. Фантазерсің, не ұлсың? Бұзық қыз. Бұзық қыз дейді. Бұзық қыз, тыңдап отырсың ба? Жоқ, құлама наушник киіп алдым. Сені кешкі сағат 7-де күнде кездесіп жүрген жерімізге кездесуге шақырамын дейді. Еще күнде кездеседі, біз оны білмейміз да. Күнде кездесіп жүргенде жазыпты ғой. Не ол жерді не, ескеп білем ба қайда екен? Ескеп таппайсың, кешкі сағат 7-де жатақхананың алдына шығасың. Ақ боз атын оталдырып күтіп тұрады. Кел, Мереке, сен одан әдемі ғып сәндеп берек. Иә. Мен макияж жасап берем ғой, күшті болады. Жоқ, керек емес. Мен көйлегімді бере тұрам. Не істеймін, оны 7 рет орап кием ба? Рахмет. Бізге просто.
Болды, Мереке. Күшті болды. Не, болды ма? Не, рахмет, қыздар. Сонша тырысқандарым үшін рахмет. Мына вообще көрші бөлмеден көйлек тауып әкеп берді. Мә, ризамыз мен. Рахмет. Кім жүрегім босап тұр, өкіріп жылап алайын ба? Ой, қойшы, кейін қайтарарсың. Главное, күшті болдың. Рахмет. Ал, болды, Мереке дайынсың. Қара. Дұрыстап жүр. Жөнделеп, аха. Е, не мұна? Е, құрсе, резинкам берінде шашым динаймен. Е, жоқ. Мереке, әдемі болып тұрсың. Е, өзіңе қарасы, почему күшті болып тұр ғой? Болмайды, е, құрсың ұнамайтын ау. Болды, Мереке, сәттілік. Арсен ағайға көмекшісеміз, сен лайықтысың. Болды. Дым өтімсіз бар ғой әзілде. Қыздар, мен сіздерге серьезно айтамын. Мына түрмен мен қазір позор боламын. Әдем болып тұр деймін, болды. Қойшы, бар, кешігесің қазір. Қойш, Аселе, мыналарға қарағанда сен сәл есіңді тұрсың, мен нормально тұр ма? Нормально, Мереке. Күшті өтіп. Мен бара беремін. Жоқ. Болды, болды, бар, кешігесің. Давай. Бол, сәлем айт ағайға. Дұрыстап, дұрыстап жүр. Удачи, Мэри. Сүмен бай. Я, болды, кешігесің. Ерін көтер. Давай. Сіздан позор болайын. Баш, болшы. Пока. Мә, әдемі болып кетті. Бас екен шарттай болып кейін бапты ғой, ә? Мен қашық болып қала жаздадым ғой. Сіз ваши ұйықтай алмай қамаңыз бүгін. Құш сен бірден етті. Бейхон, бейхон! Жап, аузын шығын кіріп кетер. Тыныштық ба, бәріне бүгін не оған? Не оқ, Мереке, бір жерді көрдің ба бүгін? Мереке ма? Е? Мен Аселе екенде отым оған. Қыздар боянса ше, негіз бірде өп көтет. Елі бір художникке барады ойдың бәрі. Әй, мұсыр лақтырмаңдырдым қосындырге. Бәр, мен жинап жөм арттанынан есім. Ой, ет. Бәсі қол мұзда өп көт. Қуырдақ жейдім болды ме? Да, мен осы айран ішім ағарып әдемі болам ше? Сен қуырдақ жесең де әдемі болып кететін сияқтысың ғой. Айшеле, ана терезенің алдындағы етті алып жерші. Алсам алайын, қазаныма салайын. Тока? Ау? Ет жоқ мұнда? Қалай жоқ, кеше ғана қойдым ғой. Шын айтам, кеш көрші өзің. Мен көріп тұрған жоқ мұл? Етті күл басқа іштеме де жоқ бұрада. Қане? Қалай жоқ? Жеген адамның іші ауырсын. Біз жеген жоқ бізе. Енді қойған етім қайда кетет? Жесек көресің ғой бірге. Қайда, қайда? Қайда түсуі мүмкін? Аселе, қарасын мен түсіп қалыпты ма? Бірақ мен жерге түсу керек еді ғой. Өзі азған таяқ етіміз бар еді, ол да бермады. Сұраса беретін едім. Бірақ мен бермем ғой.
аш қалатын жағдай жоқ. Әкем жүрген еркекші, мен де жүрем дәл солай, еркекпін мен. Ас бозым, рахмет бауырым. Бұндай жоғына. Автомат тағы атып көтті ойнымыз. Кім ола бұл е? Қатты өлсен мені бірден айтып қояйын е? Зәрем қалдау. Қасыма бір екі қыза балам ғой деймін. Қыздар. Кім мынау? Қыздар, мен ғой, мен ғой. О, қалайсың? Кешір, кешір, қалайсың? Ұйықтап қалдыңдар ма? Қалайсың, қайсарыңызды? Не істеп жүрсіз құрсын түнін бір уанды? Сен керенжімендер, сендер тамаққа шақырайын деп ғой. Сен есіңіз дұрыс па? Жорж бояндыңыз ба? Әлде түс көрдіңіз ба? Түнгі бірде қандай тамақ? Ей, анау кешеше күшті тамаққа шақырған істегенмін ғой. Соны шақырам деп ойлап жүрмін сендерді. Қанша жыл араластық, осыларды бір тамаққа шақырмаппын деп ойландым да, сосын шақырып жіберейінші деп май қатып қалмай тұрып. Ей, қудақ! Қудақ па, ағай? Толғанай сен ба? Қудақ, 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 қудақ. Тамақ қайтару қолмайды, тамаққа шағырғанда қайтару қолмайды. Е, бара беріңізші, артыңыздан кеміп барамыз. Болды, е. Бара беріңізші. Бол, бол, барамайды. Сен свет жоқтың өмен, сендер жағып апарамын. Бара берсеңізші. Е, бұл қасы. Болды, е, бара берім, күтемін. Қыздар. Қыздар дәмді өпті, е? Жүсі, әшелі? Дұм қалдырмағасың ғой, несін дейді? Комбайн екесің ғой, Толғанай. Кім, әшелі, біз жақтан жеверші, үлгерім айтсың ғой, Толғанай қасында. Оф, мәне жақсы олды. Да. Не жеп, не оғанымызды білмей жатыр едік, жақсы олды. Ой, қыздар, енді қайтыңдар енді, дем алайық. Шаршадым, ұйықтауым керек енді. Ағай, өзіңіз шақырып-шақырып алып, кетіңдер деп атқаныңыз не? Түк те жеген жоқпыз әлі. Толғанай, сен ақ жеп атсың ғой. Апхот жасау керек әлі маған. Е, бар, жасап келе беріңіз, ағай. Біз оған дейін жей береміз. Жаңа ғана айтып отыр едік, е, қарным ашып кетті, тамақ бар ма деп, мә, қалай, е? Ұйқыда жоқ. Ой, сен де тілі. Нам ек түсінетін түрлерім жоқ қой. Бір айт, не ек айт, мұны түсінеуі қолады ғой, просто күні бойы. Енді жеватым да тамақ сөйді, сендер жеп жүрген шығасындар, ағы бе. Ойба, түсінікті болды. Неге қуа алмай өліп барысқан. Ас болсын. Енді күні бойы жеген жоқ бұл, әне жерде отыр бе. Қойыншы жағы. Сендер жеп жүрсіндер ғой, байыңға шыққанда бір көреміз ғой. Мұна сөйтті не болды? Е, қыздар! Қыздар! Бүгінгі күнім өте керемет өтті десе де болады. Кездесу, қарын ашу, қыздарымның маған деген көмегі. Алла, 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 алла.
Болды, болды жөн. Иә, сендер туралы айтып жатырмын. Біздің Толғанай ғой, түнде осылай ұйқысырайды. Михон ағайдың қызығы туралы мүлдем айтпай қойсам болады. Бұл күндерім үшін мен өте қатты қуаныштымын. Себебі бұндай студенттік өмір менде ғана бар. Күнде ертеңгі күнімді асыға күтіп ұйықтаймын. Себебі ертеңде дәл осындай қызықтар болатынына сенемін. Қайырлы түн. Ойбай. Оны кімдікі деп сұрау керек қой енді. Кімдікі? Ай, мынау кімдікі? Мынау кімдікі? Не, говорим, а, рахмет.